Еңбек күні қарсаңда гуманитарлық техникалық колледжде ердәулетті еңбек атты облыстық конференция өткізілді. Онда өңіріміздегі ірі кәсіпорын өкілдері, оқу орындары мен колледж студенттері жұмысшы мамандықтар жайлы әңгімеледі. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Евгений Купренков гуманитарлық колледжде машина жасау технологиясы мамандығы бойынша білім алып жүрген жастардың бірі. Мемлекеттік грант есебінен оқитын жас бұл саланы бекерге таңдамаған. Өйткен оның әкесі де атасы да осы оқу орнының тәмамдап жергілікті өндірістік ошақтарда еңбек етіп жүр. Сондықтан ол сара жолды жалғастыруды жөн санаған. Мой отец также пошел по стопам. Менің әкем Мұнаймаш акционерлік қоғамында станоктарды реттеуші болып еңбек етеді. Жалпы жұмыс өтілі 15 жыл. Алатам пойыз кәсіпорында еңбек етеді. Ол 6-шы разряды бар қырнаушы. Зауытта 60 жылдан астам уақыт жұмыс істейді. Сондықтан мен оқу бітіргенде бірден кеңсе қызметкер емес, жұмысшы мамандығына ден қойдым. Осы сала менің жаныма жақын, үйрететін жөнсілтер адамдар да бар. Бүгіндері елімізде жұмысшы мамандықтарға деген сұраныс жоғары. Сондықтан бұлар колледжде білім алатын әрбір студент теориямен бірге практиканы қатар ұштастыруы қажет. Бұл ретте оқу орны өңіріміздің түрлі кәсіпорындарымен әріптестік орнатқан. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев сол выступлении дал четкое понятие. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев дуалды оқыту жүйесіне көшу керектігін айтқан болатын. Оқу уақытының 60% практикаға арналуы қажет. Осы ретте біздің колледж бен зауыттар арасында әріптестік орнатылған. Ал осы конференция сол әріптестікті дамытып, одан әрі жалғастыруға бағытталып отыр. Облыстық конференцияда қаладағы бірнеше зауыт өкілдері де қатысуда. Олар бүгіндері оқу орнын тәмамдаған кей жастарға тәжірибенің жетпей жататындығын айтады. Теоретически. Теория жағынан алсақ, студенттер жақсы дайындылған, ал тәжірибені тек бізге келгенде ғана жинайды. Сол жағы кішкене ақсап тұр. Десе де бізде жас мамандарға жақсы жағдай жасалған, жатақхана беріледі. Бүгіндері аталмыш оқу ордасында 1,5 мыңнан астам студент 16 мамандық бойынша білім алуда. Мағжан Ахмадина, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.